Армысыздар, эфирде аптайнасы, студияда Рустам Байдаулет. Жайық өзені жылдан жылға тартылып барады. Былтырдың өзінде оның орташа жылдық ағыны 2 есе төмендепті. Аралдар пайда болу бастаған Каспий теңізінің жағдайы да көңіл көншітпейді. Ірі компаниялардың ауаны ластау көрсеткіші жылдан жылға артып жатыр. Атырау өңірінің жалпы экологиялық ахвалы арнайы жиында талқыланды. Жауаптылар өзекті тақырыпты Біріккен Ұлттар Ұйымы деңгейінде көтеруді ұсынып отыр. Ал белсенділер болса атмосфераны ластап жатқан алпауыт компанияларға өкпелі. Сынағандарды сотқа сүйремей, мәселені бір жақты ету керек дейді олар. Тақырыпты Қымбат Дайыр қызы жалғастырады. Кто газует, кто травит и себя, и нас? И когда вы призовете их к ответу? И где вообще реальные действия? Когда прекратятся эти пустые отчеты? Құлаш-құлаш құжаттағы құр есептен қаралтының отандағы халқы әбден шаршаған зиянды қалдықтар мен шығындыларды жұтып ауру болдық деген белсенділердің бірі арнайы өткен жиында министрлік өкілдеріне бас салды. Бос уәде ғана берілмей, нақты жұмыс істелсе дейді ол. К сожалению, вы не часто нас навещаете своими визитами. Өздеріңіз онсыз да облысқа жиі келмейсіздер. Анда-санда бір келгенде артында нәтиже болса деп ойлаймыз. Мына жердегі оқылған баяндамалардан пайда аз. Жауаптылар білек сыбана жұмысқа күресу керек. Атырау халқы жылдар бойы тыншығып келеді. Былтыр облыста атмосфераның 774 ластану дерегі тіркеліпті. Яғни бұл күніне 2-3 факторын анықталды деген сөз. Биылғы көрсеткіште адам шошырлық. Жыл басынан бері ауа 1375 рет ластанған. Это данные из Казгидромета подтвержденные. Байқасаңыздар, ауа ластану дерегі жылдан жылға артып келеді. Мен бұл фактыны ойдан шығарып отырған жоқпын. Бұл статистиканы Казгидромет өкілдері де растады. Осы мәселелерге қатысты ойымызды ашық айтсақ, бізді сотқа сүйрейді. Осы уақытқа дейін 3 сот процесін өттім. Бәрін жеңіп шықтым. Сол себепті белсенділермен емес, нақты проблемалармен күресу керек. Белсендер сынның астына алған компанияларды мәжілістегілерді аямады. Ерілжан Біршинге маңызды кездесуде бірінші басшылардың болмағаны жақпат. Біздің мұнайды газды егеріп жатқан қарашығанақ петролеум инсиюзи тұшуын жұмыс жасаймыз. Осы күнге дейін олар өздері мойнаған міндеттемелерді толық орындамай келді. Сондықтан басшыңызға айтыңыз, ондай қателік жасамасын. Еркені жоқ, жүрген жоқ мұнда адамдар. Осы жерде жағдай қиын болғасын деп отыр, осы жерде. Және сол басшыңыздың осындай істеген іс үшін арнайы мәлімет жолданады. Өңірдегі жайық пен Каспийдің жағдайы мәз емес, жылдан жылға тартылып барады. Жергілікті атқарушы органдағылар миллиондар мен миллиардтар бөліп түптереңдету жүргізгенімен нәтиже шамалы. Осыны түсінген облыс әкімі орынбасарының өзі бұл проблемаға министрліктегілер баса назар аударса дейді. Ал Атырауға арнайы келген жұмыс тобы тақырыпты Біріккен Ұлттар Ұйымында қарауға жеттігін айтты. Сонымен қатар лас ауаның тұрғындар денсаулығына әсерін анықтау үшін арнайы медициналық зерттеу керек дейді. Қымбат Дайырғызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау. Қазылған ор, жығылған мал, жылаған жұрт. Бұл Түркістан облысы Төлебей ауданы Нысанбек ауылындағы жағдай. Аталған ауыл халқы бүгінде бір кәсіпкердің озбырлығынан зардап шегіп отыр. Өйткен ауыл іргесіндегі 30 гектар жерді жалғалған кәсіпкер жолды жауып бірнеше шақырымды терең ор етіп қазып тастапты. Салдарынан Нысанбектегі өзге жұрт өзінің егіс алқабына жете алмай қиналса, жайылымға шыққан төрт түлік терең орға омақасып қырылып жатқан көрінеді. Мақсұт Жарылқасын тарқатады. Нысанбек ауылының іргесіндегі 30 гектардан астам аумақты айнала қазылған мына орға түскен малдың тірі шығуы қиын. Тереңдегі кісі бойынан асатын шұңқырды мұндағы жұрт бір жылдан бері жаптыра алмай жүр. Айтуларынша бұл орға осы жылдың өзінде бірнеше мал құлап өлген. Көлемі 2 метр, 5 метр жерді қазып тастаған. Осыған біздің малымыз әкеп жайылу керек қой, мысалы енді не қылады, топырақтың астына қалған. Оған кіргізбейді. Мал түсіп өліп жатыр. Аняқтан ит құсып келіп түсіп жатыр. Сүйегін көрдіңдер. Ауыл халқы нақ осы кәсіпкердің кесірінен өзімізге тиесілі жерге де жете алмай қалдық деп ашынады. Өйткені құрық ұзын азамат бұл жерден басқа тағы 3 гектардан астам жерді қоршап, ауылдың егіс алқабына баратын жолында жауып тастаған. Салдарынан өздерінің үлесіне тиген азынаулақ жерге соға салған тұрғындар өнімді жиып алуға да жете алмай қалған. Мына жерден машинамен өтіп жиын теріне бара алмай қалды жұрттар. Қашан ана жақтан өту үшін мына басқаның полясын өткізбейді. Халықтардың бәрі қор болып жатыр. Мал жайылдырмайды. Сөйтіп бұл бізді басынып отыр енді. Қашанғы басынып отыратынын білмейміз.
Нысанбектің ағайын өз ауылынан шыққан кәсіпкерден бүгінде ауыл халқы мен төрт түлік қана зардап шегіп жатпағанын жеткізді. Айтуларынша халықты қанғақсатқан азамат жерді қазып қоршаған кезде 50 жылдан алдын егілген 200-дей қарағашты зақымдаған. Бүгінде жуандығы кісі белінен асатын жасыл жерек шетінен қурап жатыр. Осы мәселенің барлығына ашынған азаматтар талай жерге шағымданған, бірақ нәтиже жоқ. Ауылдың әкімшілігіне тастадық, аудан әкімшілігіне тастадық, облысының прокуратураға тастадық. Айналып келіп, осы жерге келіп тіреледі болды. Учаске болып келіп, айналып келе береді болды. Біз енді кімге шағымданамыз, кімге айтамыз? Мына осынша ағаштың егесі бар ма? Бүтін бір ауылдың берекесін қашырған мәселеден жергілікті билік өкілдері де хабардар. Тіпті кәсіпкерінің заңсыз екенін де біледі. Себебі бұған дейін жер қазған азаматқа 2 рет айыппұл салынған. Алайда заңсыздықты жоюға аудан әкімдігі асығар емес, тек енді ғана сотқа шағымданбақ. Біз бұл жерде заңсыз әрекетке бара алмаймыз, өйткені біз қазір өзімізден барып оны бұзып тастай алмаймыз, немесе басқа істей алмаймыз. Оны мәжбүрлеп орындату бойынша сотқа шағымданамыз. Соттың шешімі шығып, соттың несімен ол қалпына келтірілу керек. Соттың қанша уақытқа созылатынын, оған дейін орға неше мал түсіп опат болатыны белгісіз. Айтпақшы, түсірілім кезінде жерді қазып қоршаған азаматқа да хабарластық, бірақ ол камераға көрінуге келіспеді. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен Бизнес арнасы, Түркістан облысы. Қазақстандық фермерлер астығын су тегінге өткізуге мәжбүр. Себебі күнбағысты сыртқа сататындарға биылдан бастап қосымша салық енгізілген. Сондықтан шетел асырған күннің өзінде кеткен шығындар ақталмай тұр. Осыны тиімді пайдаланған май зауыттары төмен баға ұсынып отыр дейді шаруалар. Диқандарды тыңдап қайтқан әріптесім Серік Селеубайұлы жалғастырады. Күнбағысқа салынатын экспорттық баж салығының көлемі келісімшарт сомасының 20% немесе тоннасына 100 еуродан кем болмау керек. Бұл отандық өндірісті шикізатпен қамтамасыз ету арқылы қымбатшылыққа жол бермеу мақсатында енгізілген. Бірақ бұл ереженің зардабын біз ғана тартып отырмыз дейді егіншілер. Бізде өзімді құны бұның 150-160 теңге болып отыр. А бізге май зауыттар беріп атқаны 130-140 теңге. Сонда 30 теңге біз ішкененің өзінен ұтылып отырмыз. Осы май заводтарға өткізгеннің өзінен ұтылайын деп отырмыз. А Қытайлар бізге 210 теңгеден беріп отыр. Сонда есептеп көріңіз, 70-80 теңге біз сол күнбағыстан ұтылып қалып отырмыз. Диқандар нарықта тепе-теңдік орнау үшін белгілі бір мөлшерде экспортқа квота беруді ұсынып отыр. Себебі ұсыныс сұраныстан көп болған соң зауыттар бағаны төмендетіп жіберген. Сонда да ішкі нарық әлі толық қамтылмай отыр дейді шаруалар. Ну, выгоднее на экспорт продавать, потому что мировые цены. Тазартылмаған майды экспорттау тиімді болып тұр. Өткен әлемде май бағасы қымбаттап кетті. Украина әлемдегі ірі экспорттаушылардың бірі болатын. Соғыстың салдарынан олардың өнімі азайып, логистикалық тізбектер бұзылды. Сондықтан біздегі зауыттар тазартылмаған май сатуға көшіп жатыр. Ал майлы дақылдарды өңдеушілердің ұлттық қауымдастығы керісінше экспортқа шектеуді қатаңдату керек деп санайды. Себебі биылғы түсім жылдағыдан 30-40% төмен болады деген болжам бар. Бұл шикізат тапшылығын туындатып, сұйық май бағасын аспандатып жіберуі мүмкін. Сондықтан ішкі нарықтың дәммен қамтылуына жағдай жасалу керек дейді олар. Ресми статистикада 2022-2023 маусымында тазартылмаған май өндірісі бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 50% артық екенін көрсетті. Ал тазартылған май өндірісі осы уақыт ішінде 4% өскен. Былтыр экспорт 2021 жылға қарағанда 3 есе көбейді. Есесіне бүкіл елдегі күнбағыс майының импорты 15% төмендеді. Соның арқасында жыл басынан бері бұл өнім 16% арзандаған. Серік Селеубайұлы, Шалқар Шуақбай, Атамекен Бизнес. Өзбекстанда мақта теру науқаны басталды. Биыл көршіміз рекордтық 2,2 миллион тонна өнім аламыз деп отыр. Бірақ ақ алтынның шикізат күйіндегі экспортын азайтпақ. Керісінше тоқыма өнімдерінің саудасын 5 миллиард долларға дейін арттыру жоспарда. Өзбекстандағы жиын терім науқаны туралы тілшіміз Маржан Жұмабай айтып береді. Мақта алқабындағы жұмыс таң сәріден басталып, қараңғы түскенше жалғасады. Мұнда кімнің қабы толы, соның қалтасы қалың деген принципті ұстанады. Фермерлер терімшілерге мақтаның келісі үшін 1,5 сом төлейді. Ол біздің валютамен 60 теңгедей. Осы мақта терім басталғалы бері теріп атырмыз. Күнде 120 мен 150-дің ортасында. 5 күнде бір ақшамызды алып жатырмыз. Мақталар аппақ, жақсы, барлығы семьясына өз пайдасын тигізіп жатыр. 5 күнде қанша аласыз? Примерно миллион-миллионнан астам. Қазір мақтаның алғашқы терімі өтіп жатыр. Фермерлер осындай аппақ ашып тұрған мақтаны теріп алады. Одан кейін мұнда тракторлар бидай егіп өтеді. Тамыры кеңейгеннен кейін мақтаны екінші рет теріп алуға мүмкіндік туады. Фермерлердің айтуынша, бір күнде 10 тоннаға дейін мақта жиналады екен.
Бұл шаруа қожалығы есінің мақты өсіріп жүргеніне 20 жылдан асқан. Кезінде 300 гектардан көп алқапқа ақ алтын еккен. Қазір сұранысқа қарай бұл көлем 25 гектарға дейін түсіпті. Өйткені Өзбекстан жылдан жылға мақтаны шикізат күйінде экспорттауды азайтып жатыр. Жоспарымыз 40 центнерге жеткізу. Пақта жаман емес, жетілді пақта. Гектарынан 4 тонна алуға әрекет жасап жатырмыз. Кластер азыр пайда болған, кластерға шартнама түзгеміз. Біз кластерға жеткізіп береміз. Кластерлар өз жөнінде бізге уақытында соляркасына, дәрісіне, ұрығына, айлығына беріп тұрады. Қазір Өзбекстанда 130-дан астам мақта тоқма кластері бар. Сала 600 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтып отыр. Ірі кәсіпорындар мақтаны өңдеп, жіп, май мен киімге дейін шығарады. Мемлекет болса, Еуропа мен араб елдеріне экспорттаушылардың логистикалық шығындарының 70% өтейді. Осылайша мақта өңдеуден түсетін пайданы 4 жылда 10 миллиард долларға жеткізуді көздеп отыр. Маржан Жұмабай, Санжар Авшан, Атамекен Бизнес, Өзбекстан. Қостанай облысындағы ауруханалар шығындарын өтей алмай қарызға батты. Медициналық керек-жарақтар үшін жеткізіп берушілерге берешегі 4 миллиард 300 миллион теңгеден асады. Жергілікті әкімдік көмек ретінде 728 миллион теңге бөлген. Алайда бұл ақша қарыздың жартысында жаппаған. Енді ауруханалардың қаржылық мәселесін медицина қызметкерлері өз күшімен шешуі тиіс. Олар қандай амалдар қолданбақша? Бұл туралы өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы айтып береді. 300-ге жуық балғынға емдом жасайтын облыстық балалар ауруханасының әкімшілігі бар нәрсені үнемдеп жұмсайтын болған. Тіпті дәліздерде жарықты өшіріп қояды. Адам жанының арашасы ақхалатты абзал жандар үшін мұндай қытымыр жағдайда жұмыс істеу моральдық тұрғыда да өте ауыр. Алайда басқа амал жоқ. Бізде ақша жоқ, тек қана айлыққа жетеді. Қалған қалмайды. Тек қана примерно 95-98% пайыз финансирование кететін, именно айлыққа кетеді. Бізде қазір ақша даже қалмайды, нені төле алмаймыз біз. Коммунальные услуги, медикаменты туралы, просто ақша бізде жоқ. Бас дәрігерлердің айтуынша, әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры бекіткен емдеу тарифтері ауруханалардың шығындары есебімен сәйкес келмейді. Яғни көрсетілетін қызмет пен оған төленетін ақының арасында айырмашылық көп. Бүгінде медицина нақты жағдайға емес, басқа сыймайтын сандарға тәуелді болып барады дейді дәрігерлер. Бөлімшелерге қанша ақша бөлінсе, сонша сомаға ғана қызмет көрсетуі тиіс. Тіпті мәйітханаға әкелгендердің 80%-ның міндетті түрде әлеуметтік сақтандыруы болуы тиіс. Ал тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі бойынша 20% ғана қабылдауға болады. Медициналық сақтандыру жүйесінің стандарттарымен жүре алмаған ауруханалар қарызға белшеден батты. Фармациялық компанияға 4 миллиард 300 миллион теңгеден астам берешек болған. Жергілікті әкімдік көмек ретінде бөлген 728 миллион теңге қарыздың жартысында жаппай отыр. Бүгінде ауруханалардың берешегі 3 миллиард 600 миллион теңге. Енді бұл тығырықтан шығудың жолын медицина қызметкерлері өздері іздестіруде. Продолжаем оптимизацию внутри медицинских организаций, то есть это медициналық мекемелерді оңтайландыру шарасын жүргізіп жатырмыз. Кадр бойынша өзгерістер болады. Дәрі-дәрмектердің тізімін қайда жасақтаймыз. Медициналық қызмет көрсету тарифін өсірмейінше қарызға осылай кіре береміз. Биыл мүшкіл жағдайымызды түсініп, әлеуметтік сақтандыру қоры ауруханалардың медициналық көмек көрсетуіне қосымша 2 миллиард теңге бөлді. Әлеуметтік сақтандыру қорының мәліметінше жергілікті ауруханалар менеджментті жетік меңгермеген. Бүгінде тарифті көтеру мәселесі қаралып жатыр. Ал аурухана қызметкерлері мәмістен бөлінген 2 миллиард ақшаға науқастарды емдеп, қарыздарды жыл аяғына дейін жабуға тырыспақшы. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан. Қымбатты көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Келесі кездескенше бай дәулетті болайық.